жалғастырамыз. Елімізде анестезиолог мамандар тапшы. Бүгінде олардың саны республика бойынша 2700-ден астам. Әлі де 200-ді маман қажет. Астанада анестезиологтар мен реаниматологтардың екінші конгресі өтіп, саладағы түйткілді мәселелер талқыланды. Шараға АқШ, Израиль, Италия, Польша мен Ресейді қамтығанда 14 елдің дәрігерлері қатысты. Жиында қоғамдық орындарда дефибриллятор орнату қажеттілігі саладағы маман тапшылығының шешу жолдары айтылды. Ол үшін жалақыны көтеру жайын ойластыру қажет, дейді мамандар. Сондай-ақ денсаулық сақтау министрінің орынбасары Ләззат Ақтаеваның сөзінше, мектеп оқушыларының сабақ кезінде қайтыс болу деректері жиілеген. Сондықтан білім ордаларында заманауи құрылғы орнату қажеттілігі артып отыр. Сонымен қатар қазір біздің елде көптеген жекеменшік клиникалар өсіп отыр ғой. Олардың бәрі тапшы болатын себебі сол жаққа кетіп қалады. Олар алып кетеді. Олардың алып кететін себебі анау сіздер жүрген жерден бірсе аналардың жалақысы жоғары болады. Қажетті жағымен барады ғой. Қажетсіз болса ол бармайды ол басқа жаққа. Соныменен сол себебін тауып сондай жаққа кетіп қалады. Солардың бірі осындай. Сосын тапшы шыға келеді. Бірақ анестезиолог реаниматолог жасалды, дайындалып жатыр. Бұны оқытып жатыр. Оқытқанменен оның қажеттілігі тағы артып жатыр.